Салют, ребята, у нас сегодня ремонт. Samsung алдым сол үшін да, видео түсірейін деп. Сол ғой, 256 гигабайт. Екеуміз еще бірге айттық та оны. Соны айтамын, еңбек қой оның өзі. Еңбек бағаланбайды деген Еңбектің нәрсе. қолын көрсетші кәне. Бұл жерін кесіп тастайсың ғой, Нұреке. А, да, кесіп тастаймын ғой. Мотор жоқ па іште? Ана тізіліп Мотор тұрған. жоқ. Мотор жоқ па? Шлем жоқ па артық? Жүр, көрсете, мотор жоқ. Вообще мотор жоқ іште. Подписываемся Ставим на канал лайк. Отимото KZ. Ага. И поставьте лайк, комментарий. Аха. Приходите, если что, в Всё. гости. 14 кілт алып 14. Так. Отимото жұмсаймыз ғой. Потом көрдің ба? Еще видеосын істеп жалынып тұр ғой бізге. Сол ғой, бұл көзіне кіру керек бұлардың, видеоға түсірейін. Болмаса подписчигіміз жоқ та, е, бақа. Зато хит боласыңдар ғой, ё-моё. Айтады ғой, ана ана Отимото гараждағы емес па? Ой, Бахан гараж десең, бәрі Солай ма? танымал уже. Сен жоқ кезде Отимотоның гаражы болсын ба, сен Баханкі деп айтқызбаймын ғой. Ой, айта бер. Қой құрсын, бәріміздің гаражымыз ғой. Жоқ, общакқа болмайды Бахан гаражы. А? Бахан гаражы именно. А, Мотор общак жағынан болмайды. Бахан гаражы. По мелочи. Көрдік Бахан гаражы кеше Травесті қалай істеген. По мелочи заниматься етпеймін да. Позор ғой Баха бір. Еще ана Чина деген шықты оны. Әне, басында түсіріп алайын. Е, сол бала емес па аяғын жарып кеткен? Полный бак бензин құйып беремін, не Е, болады? базар жақта тиктокқа салса түсірді, инстаграм дейді, просмотр жоқ та, е, ютуб дейтін енді болмайды ғой. Наоборот, тиктокта просмотр бар, ютубта аз ғой менде. А, инстаграмға салса түсінемін да, е, дейсің ғой. Мына Ерко дейтін бала. Әжесінің баласы. Вы не имеешь права. Бір китайский камерасы бар, сонымен Ой, бля, сен. көт жыртыла береді. Samsung китайский білесің қой. Китайский емес, корейский, а так. Менікі японский, онда Ямаха. Маған бәрібір. Чина, сен Трависке жоламайсың ау осы. Неге? Кешегіден кейін. Кеше Бақаның косяғы ғой ол. Всем салют, ребята, у нас сегодня ремонт. Вот, мы, ребята. Түкірсең блогерге тиетін болды ғой. Этот, какой мопед? Китайский Лия мотор. Макси называется, да? Да. Вот, ребята, работает. Самое главное, в этой жизни себя не Он типа потерять. Мынаны қайдан сатып алдың да табарасканы? Жасадық деп шортмен. Мобилографтар қойып түсіріп жатсың ғой. Убираем этот мусор. А? Убираем этот Е, мен мусор. кофрын салып алыпсың ғой сен. Уақытша ғой, уақытша. Мен аккуратный адам. Ампакик. Мынау базар жақсы деп қойсыңдар енді. Перемешка, мынау компрессор. Кешегі зат салып алмадың ба? Мынау Ушки. қатырып салдың ба? Ушки, коммутатор не рабочий. Міне, короче, жолда алып қойсаңдар, осы жігітке хабарласасыңдар, вызовпен барады. Қаланың іші 3000 теңге, короче. 3000 бе? 3000 болды ғой, да? 3000 болды, иә. Антихвост. Жақын жер болса 2000. А, Бірақ қандай гараждың сырты 2000. По-любому 2000. а. Алып тастайын деп едім ғой. Бұл мойкаға саламын да. Е, менікін де мойка салып қойдым, мопедті. Мопедті ма? Біз кешке гараждан шыққан салайын деп тұрмық. Нешеде шығасың? Түнде ма? Жоқан азғыру керек қой, короче. Не деп? Бә, Короче, бә, осындай табрас- цветке бояғым келді ғой. Табрас керек болса, міне. Садудікінде екен, да? Саду, фотоға түсіріп ал. Саду, машинаң келатыр. Табрас керек болса. Мына изолентамен под цвет екен. Мына. Ержан ба екен, басқа ма екен? Мына тып тып тып. Әне. Гайка берді мынау? Гайка берді, ерунда. Мә, Мынау көтін мал. айырды. Алынады екен ғой, назар. Мынаны бүйтіп қатырып тастаймыз, достар. Қазір. Еңбектің қолы мынандай болады. Түк. Әне. Енді бұл бәлені салу. Дальше. Әне. Пока, всем пока. Біз сала алмадық. Бұзылып алдық. Кім до конца көрсе, лайк бассын, короче. Комментарий жазсын. 10 секунд өткіз, вообще 10 секунд өткізбеген адамға 1000 теңге беремін. Әне, Мопедист болса, полный бак бензин. Әне, әне. Е, наоборот, минусқа кетіп қалды. Менікінде вообще 8 литр болмаса ол әйтеуір. Құйып жатырмын, құйып жатырмын. 2000 теңгеге полный бак құйдық қой. Бақ екен. 8 литр ма, не мынау? Иә. Қой, ей, мынау 5 литр мынау киімі. Құйып қара. 5 литр мынау. 8 шықпайды мынау. Сесіп тастаймын да. Простой су құйып қарайық. Қой, сосын бензин ішін тазалау керек қой. Тазалаймын ғой. Бірақ сол полный бакпен ыстық суға барып келдім да, содан кейін 3 күн жүрдім ғой. 3 күн жүрдім, кішкене қалды, 1000 теңге құйдым. 3 күн жүргенде сен тек гаражға барып келіп жүрген шығарсың болған. Сол ғой. 3 күн жүрдім деп бір күні бойы доставка жүрген болсам, трендің ғой. Соны айтамын да. Неге коммент жазбайды адамдар, лайк баспайды видеоларыма, айтшы ютубта? Обидно. Обидно ма? Еңбекпен Еңбектен түсіреміз. түсіресің да, гараж ашасың да, Память, түсіресің да. память кетіресің оған. Иә. Заряд кетіп жатыр, мысалы, қарап тұрсаң. Зарядка, память, оның бәрі ақша ғой, мысалы. Еще сол Зарядке үшін қоясың, светтің ақшасын Сол төлейсің. ғой, еще Samsung алдым сол үшін да, видео түсірейін деп. Сол ғой, 256 гигабайт. Екеуміз еще бірге айттық та оны. Соны айтамын, еңбек қой оның өзі. Еңбек бағаланбайды деген Еңбектің нәрсе. қолын көрсетші кәне. Әні, әні. Жатыр. Мына Міне. жер тұрады, мына жер болды, болды. Қайтадан көрсет. Міне, Көрген жоқ. Міне, міне, міне. Әні, әні, әні. Еңбектің қолы. Бетіңді көрсетіп жібер деймін ба? Жоқ, бет көрсетілмейді, бетім. Андай Моторды сүйіп алсайшы, бетіңді. Перчатка киетін заттар болады ғой, мотористтер, сол сияқты болып отыр бетім. Фил Ал міне, вообще. достар, нулевой фильтрдің дауысын Кәне. көрсін. До, после түсірмедік, ә? Давай. Бұл жерін кесіп тастайсың ғой, Нұреке. А, да, кесіп тастаймын ғой. Пультпен екен баланікі. Міне. Все, надо собрать и все. Все, давайте, всем пока. Всем удачи. Ага, давай. Вам советую вот такой вот нулевик. Подписываемся на канал. Подписываемся Ставим на канал лайк. Отимото KZ. Ага. И поставьте лайк, комментарий. Ага. Приходите, если что, в Всё. гости. Короче, алам ғой акрап сенен Ага, мына акрапты, иә. Коленасын. Стоковый бар ма орнына салатын? Сток бар. Иә. Бар. Стоковый саламын, сосын мына не істейсің сен? Коленасын кесіп тастаймын. Иә. 150 куб колена саламын да. Педа Хорнетке салып қоймаймын. Форзаны шығармаймыз ба Форзаға? Форза тағы тұра ма мұнда? Қайда тұрады? Осында? Әкелеміз ғой. Оған мотор бар ма? Мотор жоқ па іште? Ана тізіліп Мотор тұрған. жоқ. Мотор жоқ па? Шлем жоқ па артық? Жүр, көрсете, мотор жоқ. Вообще мотор жоқ іште. Ноль мотор. Е, мына заттарын тығып қойдыңдар ма? Видеоға түсіп қалмасын. Мына қара, вообще дым мотор жоқ бізде. Е, Коленвал мотор дым жоқ. Шлем де жоқ, глушак Шлем та де жоқ жоқ. екен да, ё-моё. Вообще инструмент Мотор те жоқ жоқ. болды ғой. Е? Мынау ескі мотор екен да, кірі кірі болып жатқан. Мына мынау вообще мотор емес, бұл алюминге де тастап қойғанбыз ғой, дайындап. Мотор Мынау жоқ. не зат? Машиндікі ма? Ойыншық машиндікі ма? Бұл дейтін не ол? Андай. Велосипедке қоятын бірдеңе ғой, да? Иә, иә, иә. Ә. Айсып сөйтіп аяқ салып көріп едік қой для интереса. Май жоқ сосын. Е, аяқта покрышка да, диск те жоқ екен ғой сонда. Покрышка, диск вообще жоқ, 13 те жоқ, низкопрофильный. Аккум зарядка жоқ. Мәссаған. Кеткен. Ержан көрінбейді ғой что-то. Білмеймін ғой сол. Ержан Не, көрінбейді. флаг жоқ, екі флаг та жоқ, не, Флаг пеш па? жоқ. Жалғыз. Все, короче, Что-то задний вариатор керек еді. Мында Иә. бір касан жұлып түсіреміз, 150 куб мотор, 150 андай самурай танктардан. Е, соны бірдей бірдей бірдеңе қылып істейік соны. Е, ана төбеңде тоқтыра ойла. Форзаны шығарып бүйтіп талтайып жүрмейміз ба екі адам болып. Еркекше 49 деп па? Иә. Е, брата, еркекше деп. Документін көрсетейін ба дегенде, Honda Forza 49 деп тұрады. 2003 жылғы ма еще? 2003-те кезінде айдағанмын ғой деп. Мақаң ішінде жатқанда айдадым деп. Е, серьезно, мотор серьезно жоқ па? Жоқ, вообще Вообще көрмей тұрмын ғой, е Мотор жоқ, ондай мотор да жоқ, мындай мотор да жоқ. Мәссаған. Анандай да жоқ екен ғой, да? Жоқ, вообще. Ямаха мотор да жоқ, 100 куб двухтактный. Е, серьезно, Форзаны шығару керек еді негізі. Қара, Е, мынаны салып алсайшы сен Ана. баяғы, ана кілт салуға жақсы ғой. 150 куб мотор саласың. Аха. Каса табылады. Каса ерунда, каса. Сосын артына 13 диск, не көп дискі көп. 13-тік қоясың ба, не өзің аяғың болмай ма? Өзің аяғы үлкен ғой. Келмей ма? Қосып қоямыз да. Нені? Пеш па? Тоңатсың ба? Ана Келсе бронза? соны саламыз. А, ержансыз қалып кетіп қара. Ана аяқты не істейміз сонда? Өзің аяғын. Өзің аяғы келсе соны саламыз, келмесе мен ала қояйын, пусть затқа Е, жоқ, серьезно, келмеуі мүмкін ба не? Білмеймін, келу керек. Жүр, кеттік, ерінбей есептеп қойтамыз да. Сірә Үйге отырып ба? қал. Иә. Е, ана ыдыс жуылды ма? Тамақ жейік. Қой, всем пока. Ыдыс не жоқ қой.